Қазір Құлсарыдан Маңғыстауға эвакуацияланған халық саны 20 мыңға жуықтады. Маңғыстаулық такси жүргізушілері бас сауғалаған халықты тегін тасып жүр. Әдетте әр адамнан 8 мың теңге алатын көлік иелері қиын кезде жолаушылардан ақы алудан бас тартқан. Рамазандағы рақымды іс туралы тілшіміз тарқатып айтады. Такси жүргізушілері Құлсарыдан Ақтауға дейін 900 шақырымды артқа тастап жетті. Әр көлікте 7 адам бар. Көбіне сырқат жандарды, балалар мен әйелдерді тасуда. Қуандық Байдулаев халықтың жанайқайын естігенде шыдап отыра алмадық дейді. Қиын қыстау кезде көмек беру азаматтық борышымыз деп санайды. Жігіттер айтып, жиналайық, барайық, көмек берейік халыққа. Сол үшін шығып 7-8 машина болып бардық. Продуктымыз бар. Түгел машина 8 машинаға адамдар толғап келдік. Шетте ауылдық жеріне 2 машина түсті, қалғандар қалаға түсті. Балашаға үлкен адамдар да білді, кілен әйел адам, ауыратын адамдар да білді, ер адамдар да. Оларға кәсіпкерлер газ, жанар жағармайды тегін құйып беріп қолдап отырған. Жол бойы Шетпе, Жармыш, Бенеу, Құлсар асханаларда тегін ас су беріп, жолға салып жіберген. Мен енді жолға қалай ақша табамыз деп ойладық. Сосын жаңа кедрамды біздер әншейін апарамыз деп барған жерлеріміз сүйді. Қуарып кеттік, сонымен келдік. Машина тауып көріп, әншейін апарып ұстаймыз, жүріңіз деп шығарып салдық. Аполлидадан жаңа машина тауып көріп, Бенеуден де такси тауып көріп, жақсы қарсы алды. Тамақтары жақсы. Бәрі жақсы. Қазір Маңғыстаудан жиналып жатқан гуманитарлық көмек толастаған жоқ. Құлсарыны көзбен көрген еріктілер керек жарақтың тізімін жасақтап келген. Құлсарыда енді шама келгенше дәрі-дәрмек, тамақ, киім, күрек, құм заттарға, мешок сондай заттар керек деп жатыр. Бұның алдында Ақтөбеге 15 машин кетті. Осы кеше Ақтаудан бір 8 машин, 8 газельдей кетті. Кешке дейін бұйырса, қазір бір газель келеді, бұның ішіндегі заттар шығарып, сол газельге тиеп жүреміз. Бұл Құлсарға тіке Құлсарға баратын фура қазір. Жылой ауданының халқы таксиден бөлек пойыз бен автобустармен де тасымалдануда. Олар Бейнеу, Мұнайлы, Түпқараған аудандары, Ақтау, Жаңаөзен қалалары, Шетпе, Құрық ауылдарының жатақханалары мен мектептің спорт залдарына орналасуда. Жәзірәбіл Мұқаш Нұрболатұлы, Жібек жолы, Маңғыстау облысынан.